Эх, мына тонау керек та. Биткоин банк. Хе. Так, не деп жазып тұр? Бұзаубас көрген адамдар тапқан адамға, көрген адамға и тапқан адамға 1000 доллар. Е, ана мен ғой, ёптігдік. Е, біз не? Ей, мен ешкім көріп тұрған жоқ па? Так, көшеде ешкім жоқ. Көршінің көрген тапқан адам, көрші, иә, ана тапқан адамға 1100. Неге оған 100 доллар қымбат, маған аз? Қуады екен ғой. Көршіге барайын мен срочно. Ё-моё. Ей, есік жоқ қой мынаның. Ема. Е, мына есік қайда екен? Көрші! Я, Ей, көрші! ей, мына кімнің дауысы шығып жатқан? Ей, ашса шынды. Біз іздеп қатар. Бол! Бол, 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 тез кір. Ё-моё. Көшеде не істеп жүрсің сен, ауырасың ба, ей? Ё-моё. Еме, біз неге іздеуде жүрміз анда? Розысты? Қалай сонда? А, ей, сен сен әлі естіген жоқсың ба, не жаңалықты? Ей, жаңа ғана көрдім мен, ё-моё. Сен қуа Ей, екенсің, біз кет. қазір көшеге шығуға болмайды, білесің. Ақшаның бәрін жинап кеттік, давай. Мешіттен отырып Кетеміз ғой. кетейік. Кетеміз ғой, бірақ та аккуратно болу керек. Біз тауып алса, білесің, біз сотталамыз, түрмеге қамаламыз біз. Е, сол ұсталмастан кетейік те, жүріп деп қазір. Жынды ма? Мен Кетеміз, кетеміз. Бәсем. Бірақ та менде ақша жоқ. Полицейлер жиналып қалған үйдің маңайына. Мен спокойно өтіп кеттім ғой жаңа. Арағымды алып, мынаны қарасай. Қуасыз, енді абайлап жүр. Тойлаймыз деп ойладық қой. Саған бір нәрсе айтуым керек, Мұзабас. Не болды? Ақшаны жинап жүріп кеттік. Ештеңе айтпай. Тоқсай, тоқсай, тоқсай. Біз өткенде алған ақша бар емес па, тонаған? Е? Соның почти барлығын жаратып тастадым. Қалай сонда? Қуасың ба сен? Мынаның ішінде барлық ақша бар, осы ғана. Мә, мына ақша дым жетпейді ғой, ё-моё. Ё-моё. Е, қуасың ба сен? Е, ренжімеші енді, Бұзаубас. Е, қазір біз ұсталамыз, білесің бе, полицейлер толып жүр жаңа. Менің үйім маңайында толып жүр дедім жаңа. Қорықпашы, қорықпашы, қорықпашы. Сен Зато білесің ба, мен осы ақшаға не салдым? Не салдың? Жүр, мен саған көрсетемін, жүр. Так, мына жақта есік алдында ешкім жоқ па? Не салдым дегенде, сен үйде айтқан үсті біртүрлі емес пе? Е, мынаны көрсе полицей, білесің бе, тағы да біз сотталамыз ғой 2 жыл, 3 жылға. Алмаймыз. Тағы да кетеміз ғой. Кел мына жақта. Иә, бірақ Боратты кім қолдайды қазір? Ешкім қолдамас. Соны айтамын, кір. Ой, мынау алдында жоқ болды. Иә. Мынау Ана неме? Есікті аш, ана аш, кір. Оха, әне. Ема. Е, мына жерде кішкене көмек етер қояйық, жауып, бля. Бізді қазір ұсталып қалсақ, біттік қой. Ё-моё. Ема. Ема, анау. Е, қаш, қаш, қаш. Тол басын, басыңды көріп қойса, қазір біз ұсталып кетеміз қазір. Соны айтамын, мына жақта вообще бассейн бар, е. Е, мына сен мына неменеге салып жүрсің қазір? Біз ұсталатынымызды білген жоқсың ба? Білген жоқпын ғой мен енді, қаяқтан білейін? Қашан салдың сен? Кеше ғана салдың ба? Иә, ақшаның барлығын құртып, осы заттардың барлығын. Ой, ё-моё, енші бүгін ғана келіп тұр ғой ана. Е, мә, біз бекер ана Гүлжапырақтың үйін тонадық бар ғой. Оның үйінде бір Білет. камера ма, бірдеңе болды ғой. Білмеймін, е, зато көрдің бе, үйімді қоршап тастадым ғой, ешкім кіре алмайды біздің үйге по любому. Е, давай мына жерге суға түсейік те. Немене, менде арақ как раз күте тұр. Ей. Арақ салып қояйын. Кет. Салып қояйықшы менде. Бір, Давай, кет. екі. Ойбай, ой, ойбай, ойбай. Е, ауру, ё-моё. Көттен бір тепкен не, 5 метрге бір ақ ұштым ғой. Нормально, бірақ Адамша батуттан терең бар секірейін. ғой. Жаман терең бе? Е, сен жынды екенсің да, екінші Үй, оны кейін келесіз, Бұзаубас. Аяғым тайып кетті, күте тұр. Абайласай. Е, сен Осы айыр осындай, в общем, кеттік басқа бір. Екінші этажға бассейн сала ма адам дейтін. Арамды ұстап аламын мен. Салмағандыш. Короче, қара, жүр, мына жаққа кел, мынаны жаба салайық, мынаны аш, кір, кір, сен кірші бірінші. Мә, мынау неме, ё-моё. Ух, Күшті ма? аса түсіп кеттім. Абайла, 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 нормально. Мынау неме? Күшті аяқ. Ей, Кір, ей, мына кіріп көрсең, осыны қара, ана кіріп көресің. Ё-моё, адам өлтіргенсің ба, не? Е, Қамалып қалдың сен. Е, ма, көрші. Сені ұстап бере саламын мен, айта саламын, мені де қамап салған деп. Отырмын. Е, ойнап отыр, не болды? Мен ойнамаймын, мен заявщикпін, мен ойнамаймын мен. Ой, черт екенсің сен. Қалжың түсінбейтін адамдармыз. Е, мен ойнап жатырмын, не болды? Мен заебщик емеспін ғой, красный емеспін. Кеттік, по понятиям өмір сүрген адамбыз ғой районда. Ата еже, кеттік. Ух, мына үстінде тағы да біреу бар ма? И жауып жүрсе, ё-моё, сквозняк ұрып, ішім деген ауырады ғой мен. В общем, мына мына жақта біреу бар ма? Ой, дым жоқ екен да. Жаққа кірмей ақ қой, қара. Е, мә, мынау. Қара, сен жақсы көретін тренажерный зал бар. Е, ма, бокс. Е, мына андай бүйтіп тық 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 деп, ой. Менің ударым көрдің бе, қандай мықты? Даже сындырып тастағансың ғой. Бір удармен солқ еткізейін де, байқасай. Оп, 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 оп. Е, мынаны қара. Көтереге. Е, ма, сен жындысың ғой. Е, гантель көтере алмаймын мен, күшім жетпейді. Е, бе, айдарушка емес пе? Е, ву. Бірақ қосып білмеймін, тоқ жоқ қой мына жақта. Е, мынаны қара, базар жоқ. Е, сен. Уже бар. Иә, біз мынаны Миллиард. қызын көрмей кеттік қой біз, ё-моё, розыске шығып ше. Солай да. Ай, ана. Келе, футбол ойнайық, кел, бұзау. Иә, ойнап білмеймін мен. Хоп. Шөп, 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 шөп. Е, ар жақ шетте тұрып ойнайды негізі, білесің бе? Фук, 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 фук. Қой. Хоп. Доп жоқ, немесін ойнап жатыр адамдар. Ей, сен де қатырасың, бұзау. Мынаны қара, ана неме емес па? Иә, садақпен. Иә, анау. Чөл. Тура ортасына қадау керек. Чөл. Паң деп басын өзім қадалайын ба деп. Е, мынау да бильярдтың бір түрі емес па, андай неме? Иә, иә, иә. Мықтылар ойнайтын да. Аха. Базар жоқ, мынаны қара, шарик марик, таяқшасы, бәрі бар. Жүр, Так, тағы да есік. тағы не бар? Бұл жақта Ой. ешкімге айтпа, мақұл ма? Только бұл жерде екеуміз ғана білетіндей болайық, бұзау бас. Артыңа қарама, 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 қарама. А, жақсы, теріс қарап тұрмын. Не ол? Иә, саған айтайын, бұл жерде біз өзіміздің бизнесімізді жалғастыратын жер, яғни мощный бір заттар ұйымдастыратын болсақ, осы жерде ешкім естімейді бізді. Қара. Ема, мынау. Даланы қарасай, даже қарасай, қандай биіктіктеміз біз, күшті ма? Ё-моё, қазір күтші, дым көрінбей жатыр, базар жоқ. Ал енді қарай берсең болады, бұзау басына, қара, не бар бұның ішінде. Ох ты, е, мынау карта емес па? Иә, мына жақта, мысалға, банк бар деген мына сияқты, мына мына жақта жер биткоин. Шалдың қорасын ей, үйін тонап кетеді ғой мына жер тұрған. Иә. Ух. Ей. Бір- Мынаны бір- қарасай мынау сен. Банк қой, иә. Бұзау бас, иә, банк. Мына мынау біз үй, мынау сен, анау мен ғой. Е, мына костюмдар ғой, иә. Иә, бумажный дом ғой, көрмегенсің бе, не? Е, жоқ. Е, банк тонайтын кезде осыны киіп алайық та, екеуміз кірейік та, ана ішінде Иә, бәрін кіріп ура аламыз. Жетіп атып, бүкіл ақшаны тонап қашайық, сол жерден қашайық. Иә, бізді ешкім байқамайтындай. И де, тағы не бар мына жақта? Бөшкелерді толтырып қойсын. Мына неме, арақтар ма, неме бұлар? Арақ дегенде, бұның ішінде гранаталар бар. Қой, ей. Иә, бұл ашуға болмайды, бұны тек аварийный случай ғана болып болған кезде ғана ашамыз. Е, үйің мощный екен. Тағы мына ашсайшы есігін, көрейік та. Давай, кеттік. Мә, мына Мен отырамын. Кабинетті қарасай, ё-моё, сағатты қара, отсын қара. Керемет па? Ана туды қарасай, Лучше. ё-моё. Отыр сен, Тауып бұзау, отырамын. отыр. Отырамын, отырамын, ал. Е, мен мына киімді шешейін. Молодец, Ё-моё, қатып қалдым. Мына қарасай, емшегім тұрып кетті. Ема, базар жоқ деймін да, мына кабинет мықты екен. Е, ух ты, мына сейфті қара, ішінде бірдеңе бар ма? Ішінде дым жоқ. Ой, кетші, пустой сейф да. Е, мына Біз әлі еш нәрсе тонаған жоқпыз ғой, андай крупный нәрсе тонайтындай. Если мықты андай биткоин тонаған кезде, биткоинді осының ішіне салып қоямыз, бұзау бас. Е, қоя ғой, одан да кетейік та, мына жақта біз іздеп жүр ғой. Ей, қорықпашы, кетеміз бір күні. Е, астыға түссек, салқамаймыз а? Осы жақта жата берейік, иә. Ұсталмаймыз, ұсталмаймыз, қорықпасай. Біздің үйімізді әлі ешкім білмейді. Жүр, Точно білмей ма? Точно білмейді, иә, қорықпа. Аналар көршілердің барлығын тергеп жүр ғой. Қорықпасай болды, мен айтқан кезде қорықпа, түсіндің ба? Жақсы. Жүр, Жақсы. кеттік. Күте тұр. Е, ақырын, ақырын, ақырын. Е, мына жақта тығылып отыра Осы берейінші мен. жақта, иә, осы жақта тығылсақ болады, бұзау бас. Бұл жақта бізді ешкім табылмайды. Иә, кеттік, аса түсейік енді, демалайық. Ұйықтаған жоқпын мен бәс түнімен. Давай, Полицейлердің мигалкасы шырылдап, қайта қайта жарқ жарқ етіп, олар мен үйімде, иә, точно. Е, терезелерді жауып қою керек еді. Е, қараңғылап тастау керек сол. Сол пердемен жауып қою керек еді. Е, мынаның алып тастау керек еді, бұзау бас. Тұра берсін, ей, жыным, қорқамын мен қараңғыдан. Ей, қорықпашы, мынаның бәрін алып тастау керек, білесің ба? И перделердің бәрін жауып тастау керек. Е, давай. Сол Мен кезде бәрі нормально. Маған перделерді бер, мен жаба берейін. Перделер ма? Иә, кеттік. Перде жоқ менде, сатып алу керек қой перде. Бармаймын мен ешқайда. Иә, анда тұрған маталар бар, соны алып келемін мен.